қазіргі бұл оқиғаны Қызылорда әкімдігі жасырып отыр. Сол жердің мемлекеттік органдары бәрі жасырып отыр. Бұл Қызылорда әкімінің Нәлібаевтың репутациясы бұзылмас үшін сондай ақпараттар бізге келіп түсіп жатыр. Қызылорда қаласында осыдан бір апта бұрын 253-ші мектепте 10-шы сынып оқушысын өгей әкесі зорлады деген ақпараттар шыққан. Сонымен қатар Шиелі ауданында Мәриям есімді 5 жасар қызыды зорланыпты. Бұл екі жас балалар қазір облыстық балалық ауруханада жатқаны белгілі болды. Енді осы кісілердің жағдайы қалай болып жатыр? Қазір бұны қадағалауда ұстап отырсыздар ма? Мадина ханым, кешірім сұраймын, бүгінгі тақырыпқа сай келмейді. Сіздің екі сұрағыңызда. Екі сұрақ емес, бұл бір сұрақ. Бұл ақпаратты бұл жерге вице-министрға қойып отырған себебіміз, бұл ақпаратты жасырын ұстап отыр. Ешқандай журналистердің бүгінгі күнге дейін сол облыстың өңірінде ауыздарын жауып отыр. Ешкімді шығартқызбай отыр. Бұны облыстық әкімдік осындай бәріне бұйрық берген сияқты. Сол себептен біз қазір вице-министр бұл кісілер біледі екен, осы қадағалауда ма? Хабар бар ма сізде? Ақпарат бар ма? Енді менің айтылатыным, қазіргі уақытта осы екі қыз облыстық балалар ауруханасында толығымен қажетті медициналық қызмет көрсетілуде. Оның толығырақ енді медициналық тайна болғаннан кейін айта алмаймын. Қажетті полиция органдары жұмыс жасап жатыр.